Армысыздар, ардақты көрермен, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Бүгінгі бағдарламада біз дизайнермен сұхбаттасып, мерекелік той көйлектерін дұрыс таңдап үйренеміз. Және де жеміс жидектерден шай демдеп, ауырмайтын жол ізде тұрақты айдарында көмекей безінің шамадан тыс ұлғаюы, гипертрофия туралы дәрігер кеңестеріне құлақ түреміз. Арна қосылып болсын, бізден бірге болыңыздар. Жаз келгелі бәрімізде той томалақтар маусымының басталып кеткенін сезіп отырмыз, солай емес пе? Жыл бойы тапқан қаражатымызды есептеп, тойға шашылғанға не жетсін деген ойда жоқ емес. Ендеше, құрметті қыз келіншектер, бүгін біз екі қоянды бір оқпен атайық, қаржыны да үнемдейік, сәнді көйлектен де құр қалмайық. Біздің алғашқы қонағымыз дизайнер Лаура ханым дәл қазір мерекелік көйлектерді таныстырады. Таныс болыңыздар, Лаура Базарбайқызы келіп отыр екен. Келіңіз, Лаура. Сәлематсыз, қайырлы күн. Қош келдіңіз, Лаура. Біріншіден ауызыңыз берік екен, қабыл болсын оразаңыз. Рамазан айт, қабыл болсын барша біздің. Көңілгеніңіз қалай, Лаура? Жақсы. На жаққа тұрсаңыз болады, иә? На көйлектер барлығы сіздің туындыңыз, иә? Бұл көйлектер менің оқушы, дизайнер оқушым Какита брендінің туындысы. Өзім көбінесе күнделікті өмірге арналған киімдер тігемін. Бүгін көбісінің осы енді Құдай қаласа ораза бітеді, той томалақтар басталады. Өзім жаңағы не Россиядан келіп, Москвадан келіп отырған екі Настя мен Алена деген қыздардан, Алина стилист имиджмейкер ретінде тәлім алып жатырмын. Сол алған біліміммен осы көрермендермен бөліскім келеді, себебі көпшілік, енді бәрі демей қояйын, бірақ көпшілігі кішкене киім тыңдағанда кейбір қателіктер жібереді. Соны айтып өтсем, оларға пайдасы тиеді деген ойдамын. Әрине пайдасы тиеді. Және де бізде бұйыртса мектеп бітіру кеші басталады. Барша біздің түлектеріміз осы әдемі көйлектерін киіп, қазіргі кезде дүкенге барсаң, барлығы жаңадай қыздар, мектеп бітірген түлектер, жаңадай аналармен бірге, әпкелермен бірге осы көйлек таңдап жүрген дүкенде қыздардан көп адам жоқ секілді. Енді қазіргі кезде осы мектеп бітіретін жаңадай түлектерге қандай кеңес бересіз? Қазіргі кезде қандай көйлектер сәнде деп айтуға болады? Қандай түс сәнде, қандай көйлек трендте? Барлығын қазір енді көрсету мүмкін емес, әрине тікелей эфирде. Дейтұрға мен өзіңіз айтып өтіңіз, Лаура. Қазір сәнде негізі ашық түстер, жазғы, сары, көгілдір. Ашық түстер, сары. Сары, көгілдірдің, тағы да көгілдірдің үстінде өзі түстері бар, кішкене қоюлауы бар, оның ашықтауы бар, ол адамның бетіне байланысты, өзінің терісіне байланысты. Және сары түстерде қолдануға болады. Сары түстерді? Иә, лимон сияқты сарылар, немесе соның кішкене күн тәріздес түске келетін. Қызғылт. Қызғылт түстерде сәнге айналып жатыр. Және де осындай алтын түстер, күміс түстер таңдап жатқан көбінесе. Қыздар өзі қара тор болса да біздерге келіп айтады. Маған ашық емес, маған сарғылт, золото дейді, мысалы жаңа, алтын түстер дейді. Кожа мен кожа болып тұрған ұнататын. Былтыр мысалы 2016-да барлығы алдыңғы жағы, қалай деп аталатын енді дизайнерлер өздеріңіз, тілдеріңіз бар, бірақ бұнау алдыңғы жағы жаңадай қысқа, артқы жағы шлейфпен ұзын болып тұратын көйлектер сәнде болды. Бұйылшы? Бұйыл 2017-ші бұйыл осы неде қазір көбінесе жаңағы шілтер маталардан, сеткалардан сондай прозрачный дейді. Кішкене сондай дене көрініп тұратын маталар. Яғни мынандай матамалар? Иә, дене көрініп тұратын осы қазір трендте. Бірақ енді фасон ондай трендте емес. Бұл фасонды айта кететін болсам, мысалға осындай ұнататын болсаңыз, бойларыңыз кішкене ұзында болып келу керек. Себебі бұндайды бойы қысқа қыз кесе, мынау қысқарып тұр, горизонтально жүріп тұр. Бойы қысқа қыздар кесе? Бойы қысқа қылса, одан бетер қысқарып қалады. Аяғы да қысқа болып көрінеді ғой. Қысқа болып қалады. Егер ұзын болған жағдайда да мынандай кружевасы осылай горизонтально жүріп атырса, алмаңыздар, себебі ол бойды қысқартып көрсетеді. Ол тек қана ұзын қыздарға, ұзын каблукта сондай киімдер. Қыздардың құлағына алтын сырға,
Ескеріңіздер қыздар, бойы қысқа қыздар, мынандай жаңағы артында шлейфі бар, алды қысқа көйлекті кимегендеріңіз дұрыс екен. Әрине, дизайнердің сізге берген кеңесі, осы ретте ақпарат айта өтейін. Кәріс дизайнері, тігінші Аму Сонг әлемдегі ең үлкен көйлекті көпшілікке таныстырды. Өздеріңіз көріп отырсыздар, 550 метр матадан тігілген қызыл көйлек рекордты жаңартқан көрінеді. Модельер көйлектің жеңдерін ұзын қылып, кеудесін ойықпен сәндеген екен. Лаура, Гиннестар жаңадай несіне қызыл кітапқа ену жоспарда бар ма? Қалай? Алла жаса, ол да бар. Қазір көп онымен жұмыс істеу керек. Көптеген сабақтарға, курстарға жазылу керек. Өзіңізге көбінесе қандай стиль ұнайды? Жаныңызға қандай стиль жақын? Маған минимализм. Минимализм. Ол яғни? Яғни ол көп жылтырақ емес. Жылтырақ емес. Көп желпеншектер емес. Бір изюминкасы болу керек. Және өзіңді ашып тұру керек. Классикаға жақын. Жақын классикаға, иә. Жақсы. Ендеше бізде қазір ортамызға модельдерімізді шақырайық. Модель қыздарымыздың тамаша көйлектерін тамашалаңыздар. Ең бірінші бізде шығатын қызымыздың есімі Асем келе жатыр екен. Асем, сәлематсыз ба? Және тағы бір айта кетейік, қазір комбинезондар... Асем, былай жүріп өтсеңіз болады. Комбинезондар сәнде, сол комбинезон ішінде, осындай сыртында шілтер жаңағы матадан, шолқ матадан тігілген. Стиль қалай деп аталады? Бұл классикаға жақын стилі. Кештерге барған кезде, иә? Кештерге. Бұны мысалға... Мейрамханаға. Мысалға, сіз офиста жүрсеңіз, мынаны шешіп тастап, мынау немен жүрге болады. А, мына үстін. Иә, енді офис дегенде кереметте бір банкте емес, енді өзіңізде жұмыс істеп жүрген сондай бір бизнес леди дейді ғой, сондай болсаңыз, осымен жүрсеңіз болады. А кешке қарай, мысалға, бір тойға, бір жерге мерекеге шақырып қалса, осыны сыртыңызға киіп кетсеңіз болды. Классика. Көйлек секілді, астынан шалбар. Жаңағыдай үстінен екеуі бірге ме, яғни ақ пен жаңағы бірге комбинезон комплект осы бірге кіреді. Түсінікті. Мен ойлап тұрмын, топ және шалбар шешіледі, полностью шешіледі, мына комбинезон болады. Бұны кәдімгі немен... Қанша жастағы қыздарға киюге болады? Егде әйелдерге киюге бола ма? Жоқ, ондайға киюге болмайды. Менің ойымша бір 28, ары кетсе 29, егер дене бітімі арықтау келсе. 40-42 сайз. Оларға мынаны бұндай жараспайды деп ойлаймын, себебі егер дене бітімі егер келіп тұрса болады. Енді біреулер үлкен көрінеді, біреулер жас көрінеді. Томпақ қыздар бар ғой, енді жас қыздар болса да, сәл болса да енді томпақтау келген қыздарға. Міне, ол онда осыны, мынаны онда несіз, жаңағы тастарсыз осылай киіп жүруге болады. Менің ойымша визуалды және де арықтап көрсететін секілді, иә? Линиялардың бәрі ұзындан болса, ол ұзартып көрсетеді. Егер линиялардың бәрі көлденең жатса, ол қысқартып көрсетеді. Әрине, сонда ерекше. Міне, Асем ханымның бойы өзі әдемі, дермеочка дейді, ол сол сияқты әдемі қыз, бұның бойын өте көркейтіп, ұзартып көрсетіп тұр. Керемет. Келесі біздің модель қызымызды шақырайық. Индира, келіңіз. Вау, қандай керемет. Индира, бұлай жүріп өтсеңіз болады? Иә, бұл енді бір шығыс стиліндегі, де? Шығыс пен классиканы араластырдық, әрине. Келіңіз. Бұл енді драматический стиль деп жатады, стилистің тілінде айтқанда. Бұны күнделікті өмірде смелый, осындай жүралам деген қыздар күнделікті өмірге де киюге де болады. Ал егер де ондай қатты киімдерді ұнатпайтын болса, оны тек қана осындай кешкі мерекелерде киюге әрине болады. Қарап отырсаңыздар, бұл жерде түстің бәрі бір келкі, бір түс, монохромны дейді. Ол деген сөз жаңағы үстіңізбен төменгіңіз бірдей болса, ол бойды ұзартып көрсетеді. Егер үстіңіз басқа түс болып, астыңыз басқа түс болса, ол бойды қысқартып тастайды. Қандай стиль деп айттыңыз бұны? Жаңағы шығыс стиліне классикалық стилді араластырған түрі. Шығыс стиль мен классиканы? Классиканы араластырдық. Классика дегеніміз... Комбинезон. Иә, сосын тағы бір айта кетерім, мына жерде V-образный вырез деп тұр. Ол V-образный, ол тоже бойды ұзартып көрсетеді. Мойынды ұзартып көрсетеді, иә? Иә, V-образный. Немесе мынандай запақтар мойынды емес, бойды түгелімен ұзартып көрсетеді. Сондайларға мән беріңіздер. Немесе жаңағы ұзын көйлектерді ұнатсаңыздар, өзіңіздің түсіңізді үстіне қойып тұрып,
талия дейді, жаңағы белден жоғары кішкене істесеңіз, ол да бойды ұзартады. Үштен бес бөлік дейді. Мысалға, үш ол асты, бес ол... Ой, үш ол үсті, бес ол асты. Ол деген сөз, ол бойды ұзартып көрсетеді. Мысалға, кішкене талиядан жоғары болса, ол ұжы бойды ұзартады, қабылып кесеңіз. Сосын тағы да шалбар кетін болсаңыз, мысалға, шалбар аяқ киімді көрсетіп тұрса, ол қысқартады. Егер ол аяқ киімді жапса, полностью бір түс болса, ол сіздің бойыңыз зрительно ұзартып кетеді. Аяқты ұзын қып көрсетеді ғой, өйткені. Енді, но қазір мектеп бітіретін қыздарға кештерге киюге бола ма, қалай ойлайсыз? Мысалға, ол жерде менің түсінуімше қыздар қазір екі түрлі. Бірінші вручение дейді, оған осындай әдемі көйлек киіп шықса, содан кейін өздері жаңағы кешкі бәрі достарымен жиналған кезде осыны киіп барса өте ыңғайлы. Екі түрлі вариант. Қазір қыздар көбінесе екі киім заказ береді, біреуі мынандай жылтырақ тастарымен, ал біреуі осындай содан кейін достарымен жүретін. Жақсы. Я, ақпарат айта өтейін. Ал мына көйлек тірі гүлдерден тігілген. Қараңыздар, оның ұзындығы 12 метр. Ол Киев қаласындағы халықаралық көрме орталығында Flower Party фестивалі кезінде ресми таныстырылған. Көйлекті тігу үшін дизайнерлер Голландиядан арнайы 1500 сабақты гүл алдырған екен. Менің ойымша, егерде шығармашылыққа шектеу қоймасаң, барлық нәрсені ойлап табуға болатын секілді. Диор негізі 70-80-100 метрден көйлек тіккен. Иә. Соны тіпті осыдан 2014 жылы еді. Леди Гага ханым, әнші, еттен де көйлек киіп шыққан кезі болды, бүкіл әлемді жаңағыдай таң қалдырған. Сондықтан менің ойымша енді етті ол біздің жейтін тағамымыз, оған тиіспей ақ қояқ, бірақ әдемі гүлдерден жаңағыдай, әдемі бір осындай тастардан, дизайнерлердің ерекшелігі сол, біз ойлап таппайтын, біздің жаңағыдай түсімізге кірмейтін көйлектерді әдемі осындай аксессуарлармен біріктіріп ойлап шығарасыздар. Сізге тек шығармашылық табыс тілеймін, Лаура. Иә, үлкен жетістікке жете беріңіз. Көп-көп рахмет. Қыздар, сіздерге көп рахмет. Рахмет, қыздар. Бізде аздаған жарнама, бірер минуттан соң жеміс-жидектерден шай демдейміз. Арнадан алыстамаймыз. Бізден бірге болыңыздар. Ұлттық арна көрермендері, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама бірге таңдаймыз. Біз сіздермен әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Шайдың жапырағында одан әзірленген дайын шайдың құрамында адамның орталық жүйке жүйесін тыңайтатын кофеин, теобрамин, теохилин деген заттар бар. Бұл атталғандар ой және дене күші жұмысын жақсартады. Ал ендеше дәл қазір біз жеміс жидектерден шай демде беренеміз. Бізге көмектесетін келесі қонағымыз ортаға шақырайық. Шолпан Молдағалиева келіп отыр екен. Шолпан ханым, келіңіз. Сәлематсыз ба? Қайырлы күн, қош келдіңіз, Шолпан. Көңіліңіз қалай? Өте жақсы. Сізді көргеніме қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Өткенде жақсылап тұрып, ұмдың түрлерін таңдап едік. Содан кейін біраз әлеуметтік желіге жаңадай біздің байланыс нөмірімізге сұрақтар келіп түсті. Осы ұндарға байланысты ол сұрақтарға жауап бердік. Енді менің ойымша, мен сенімдімін, қазір шайға да байланысты біздің көріп отырған көрермендеріміз біраз сұрақтарын қояды. Өзіңіз қандай шай жақсы көресіз? Мен өзім... Сүт қатқан ба, не болмаса қара шай? Бұрын сүтпен шайды жақсы өретім. Қазір енді индистер отасың қошы, сүт қайткенен калориялы шай бірдедік. Сондықтан толықтатады, сондықтан өзім қара шайға ауыстым. Қара шай болғанда жай қара шай ма, әлде бір дәмдеуіштер қосасыз ба? Мен енді күнделікті жай енді өзім пайдаланың бергамотпен жақсы өретім қара шайды. Бергамотпен? Иә, бергамотпен шайды жақсы өретім. Бірақ енді қазір жазда жеміс-жидектерді қосқан дөте жақсы болым, жеміс-жидектерді жасаған шайлады. Жеміс-жидектердің өзін жаңда құрғатпай ақ? Жазда құрғатпай ішкен жақсы. Ал негізінде күзде, күзгі уақытта, қысқы уақытта құрғатуға болады. Әсіресе қазір ауыз берік жаңдай Рамазан кезінде бір ауыз ашарда
жаңадай бар тәттіні жегін келеді ғой. Аңсап, сол кешті күтесің. Сол кезде тамақтанып болғаннан кейін тәтті, дәмді шайларды демде беренек ол үшін. Ішіне не қосады, қандай шөптер қосуға болатын? Бірінші, әдетте мен шолпан бізге айтып береді. Қазір енді неше түрлі, алуан түрлі шайлар бар дүкендерде. Соны қалай енді сапасын қалай білуге болады, қалай таңдау керек екен, аздап сол жайында тоқталып кетсек. Кеше сөзіңіз аузыңызда, бір кешке барып едім жаңағы дастарханда, үнді шай деп алған екен, қымбат шай деп. Сөйтсе ол шайдың дәмі, енді ол қымбат шай, бірақ дәмі бір ескірген, бір көгергеннің дәмі шығады. Енді ол түсінбедім, енді оның өзі сондай бір пайдалысы жаңағыдай, бірақ дәмі бір түрлі болғаннан кейін оны ішкің де келмейді ғой. Бірақ ол қымбат үнді шай деп сатқан екен. Енді оны мүмкін сақталу мерзімінде бұзылған шығар. Сақталу мерзімі шайларда максималды 2 жыл ғана болу. 2 жылдан аспау керек. Соған қарау керек. Қарап, қораптың сыртымен танысқан кезде құрамын қарайсыз, оқисыз мысалы. Сол кезде сақталу мерзіміне міндетті түрде қарау керек. Сосын ароматизатор дейді ғой, хош иісті ештендіргіш. Мен жерде мына 3 шайды қазір осыны бастамас бұрын хабарласқан көрерменді бар тыңдайық, сосын осыны жалғастырамыз, иә. Алло, қайырлы күн. Алло. Сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба, мен сізге қоятын бір сұрағым бар еді. Иә, қандай сұрақ? Сәлем, қай жерден хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім? Мен Шымкент қаласынан хабарласам. Ой, шырайлы Шымкент, тыңдап тұрмыз. Не, анау қара шай ішкен кезде сүт қатпай сол кезде тіске зиян болады дейді ғой, қараяды дейді ма? Қара шай, яғни ішкен кезде тіске зиян деп айтып жатады дейді. Аха. Иә, өзіңіз күнде қара шай ішесіз бе, әлде сүт қосқан шайды? Жоқ, сүт қатып ішемін ғой, соны сұрайын деген ғой, рас па өтірік па? Рахмет сұрағыңызға. Мен ойлаймын ондай, ол енді бұрынғы біздің әжелеріміз сүтпен шай ішу үшін әдейі айтқан сөз сияқты. Жүрегің қарайып кетеді деп. Иә, иә, сөйтіп айтылған сөз. Егер сапалы шай, жақсы шай болса, оның ешқандай зияны жоқ сияқты тіске дегенде. Мүмкін сіз енді қара шай ішкенде қою қылып ішесіз бе, әлде ақшылдау қылып? Мен қатты қою қылып ішпей іше алмаймын. Мен лимон қосып немесе бал қосып, бірақ қып қою ондай шай іше алмаймын. Ашық түс, ашық түсті, иә. Ал енді қою шай, онда сүтпен қонақтар келгенде мысалы онда қоюлатып. Және де қою шайдың өзі де дәмі ащы келеді ғой. Ащы келеді, иә. Бірақ үлкен кісілер көбінесе мысалы жақсы көреді ғой, сөйтіп қоюлатып шай ішкенде бас ауырмайды деп. Бас ауырмайды деп үлкен кісілерге солай қоюға тырысамыз. Менің ойымша ол әдетке айналып кеткен. А негізі шай ішпесең бас та ауырмайды. Мүмкін, иә. Бас та ауырмайды, жүрек те ауырмайды, іш те ауырмайды. Иә, өздерінің ойларымен сөйтіп ойлайды. Қабылдап алған. Иә, сөйтіп қабылдап алған. Жақсы. Енді біздің жалғастырсаңыз, ароматизатор. Ароматизатор дейді, ароматизаторлар жаңа табиғи және идентичный натуральный дейді ғой. Иә. Егер идентичный натуральный деген оқысаңыздар, ондай шайды әсіресе аллергиясы бар адамдарға алуды жөн емес деп санаймын. Өйткені мысалы мына көріп тұрсыз ғой, мынандай кішкентай мынандай, бұл сапасыз, бұл ароматизатор, иістендіргіш табиғи емес. Бұл синтетикалық қоспамен, ақ мен енді кішкене. Қараңыздаршы құрметті көрермендер, мынау қазір көріне ме екен, қазір эфирде көрінбей ме екен, мен бірақ барынша қазір көрсетуге тырысамыз. Яғни сапасы төмен деген шай мына жерде, міне қараның ішінде бергамоттың ароматизаторы, хош бергамоттың ароматизаторы. Міне ақ қосылған кішкентай-кішкентай бір аппақ қант сияқты, қант секілді. Көрдіңіз бе? Аппақ-аппақ кішкентай ұн секілді мынаның ішінде ақ дүниелер бар. Міне бұл бергамот қосылған шай, бұның ішінде бергамоттың бар жоғы белгісіз, барлығы ароматизатор. Ол шайды алмаған дұрыс екен. Алмаған, әсіресе аллергиямен ауыратын адамдарды. Мына шай ше шолпан, бұл шайда бұлар жаңағы жеміс жидектердің нелері бар екенін білдіреді. Бар екендер, ол жеміс ұнтақтары, бөліктері. Ал мына шайда міне мүлдем жоқ. Мында аздап бар, жаңа мен көрдім, бірақ мына шайда мында мүлдем жоқ. Яғни майда кішкентай осындай ақтар, дәнек сияқты болатын болса, ұн секілді, ондай шайды алмаған дұрыс. Алмаған дұрыс. Іскеген кезде де натуралды табиғи шайларда иісі ондай қатты аңқып тұрмайды. Ал ароматизаторы көп шайларда химикаты, иә, химик аша алсағанда иісі қатты мүмкін кетеді. Қоспалары болса. Иә, ондай да уже сразу нету керек, сақтану керек, қашу керек. Жақсы. Енді қазір біз тәжірибе жасаймыз ғой. Тәжірибе жасайық, иә. Сосын сонымен қатар тағы да
шайларға бояғыштар, кейбір шайлар бір қою күшті болып шығады ғой, бояғыштар қосады. Оны қалай білуге болады бояғыштар қосады? Мысалы, жерден біз шайды алдық. Пакеттегі шайлар. Пакеттегі шайларды қараймыз бүгін оңай бұларды. Қазір енді көріп отырған көрермендеріміздің айтар мүмкін кеңесі бар шығар. Өз тәсілдерімен бөлемдейтін жандар болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз өзгерген жоқ, әдеттегідей 55 37 76. Ал егер сұрақтарыңыз болса, Шолпан ханымға қойыңыздар. Осы шайға келген кезде Шолпан біраз зерттеу жұмыстарын жүргізген екен. Қазір барлық сұрақтарыңызға жауап береді. Бояуды қалай тексеру болады? Суық су, шай тек қана ыстық суда ғана шыға бастайды. Егер оның бояғышы болса, құрамында ол суық суда да түсін береді. Салқын суға да шығады. Салқын суға да ол түсін бере бастайды. Міне, бізде суық су, ешқандай ыстық емес. Суық су. Егер де оның бояуы көп болады. Әне, бояуы шығып тұр. Міне, қараңыз. Мына шайдың бояуы жоқ. А бұл қандай шай? Бұл мен атын айтамын ба? Қара шай ма, әлде көк шай ма? Қара шай, иә. Қоя салыңыз. Міне, қараңыздар. Салқын су құйдық. Шайды байқап отырсыздар. Салқын судың өзінде ақ мына шайымыз қып-қызыл болып басқа түске жаңдай басқа түс берді. А мына шайымыз ақшыл түс болып тұр. Яғни бұл көк шай емес, қара шай ғой. Жоқ, қара шай, ол қара шай. Сонда осылай да байқауға болады екен. Яғни ыстық емес, жай салқын суға құйғанның өзінде егер түсін бермеу керек, түсі шығатын болса, яғни оның жағдай химиялық қоспалары өте көп деген сөз. Енді сонымен тағы да жағдай ішінде мынандай шөптері қосылған. Арам сыртында сырт қабатында қорабы да не жақсы сапалы мынаны жасалған. Сапалы жақсы шайларды. Сол шайды тексеріп көреміз бе? Тексеріп көрейік. Мен қазір екінші тексеретін, қоспасы бар ма, химиялық қоспалары бар ма, жаңа тағы бояғышқа қалай тексеру болады. Ыстық су құйып, лимон қосса, бояғышы бар өзгермейді, сол қалпы тұрады. Яғни ыстық қайнап тұрған суды құйып, шайды саламыз, сосын лимонды қосамыз. Егер де оның түсі өзгермесе, мүлде оның құрамында бояғыш заттар бар деген сөз. Ал егер өзгерсе, лимон қосқан кезде қышқылдың әсерінен ол ағарып, шай ағара бастайды. Яғни ол табиғи деген сөз. Ол табиғи деген сөз. Лимон салсақ, егер өзгерсе, ол табиғи, мүлдем өзгермесе, ол жаңа химиялық қоспалары көп деген сөз. Бояғыш заттары көп деген сөз. Түсіндік. Ол лимонға әсер етпейді. Мысалы, екі түрлі шайды қарайық қазір. Қайнап тұрған суымыз. Ыстық суы, иә, қайнаған су. Лимонды кесе берейін. Міне, қазір екі шайды. Екеуі бір шай ма әлі? Екеуі екі түрлі шай, бірақ. Бізде мынау жаңағыдай хош иісті. Иә, хош иісті. Біз қарап отырғанымыз қазір әзірше жаңағы. Бұның түсі жоқ екен мүлдем өзінің. Мүмкін басқасын қосамыз. Қосайық онда. Мынау бір қымбат шай ғой, мына қымбат шайлар. Бірдей ме, бірдей емес пе? Шай сияқты. Міне біздің қымбат шайларымыз. Бұлай бұл болса да бәрі түсі өзгеру керек. Лимон салған кезде. Міне қазір сары болып тұр. Енді қазір лимонды саламыз. Біреуін мына шайға, екіншісін мына шайға салайық. Ал түсін байқаймыз. Біраз кішкентай тұрады қазір, өзгеруі мүмкін. Міне. Егер де түсі өзгермесе, түсі өзгермесе, жаңағы қарағанымыз мына шай болды ма? Мына жерде жан салған шайлардың бірі ғой деймін. Қанша міне лимонды салып жатырмын. Міне қазір тағы да кішкене лимонды кесіп салып жіберейік. Өздеріңіз байқап отырсыздар, құрметті көрермендер. Яғни егер де оның түсі өзгермей жатыр. Мына табиғи шайдың түсі өзгере қалады, сап сары болып шыға келеді. Сол қалпында. Яғни химиялық қоспалары көп деген сөз. Бояғыш заттары көп деген сөз. Осылай да байқауға болады екен. Но ақшылдан келе жатқан сияқты. Кішкене тұра тұрсын, 1-2 минут содан кейін тағы да біз тағы да байқаймыз. Мұны мына жерге қойып қояйық. Міне,
алдарыңызға қойып қоямыз, бұған тиіспейміз. Бір-екі минуттан кейін тағы да қараймыз. Енді бізде келесі тәжірибеміз. Сосын жаңағы тәжірибе болғанда айтатын жаңа қорып таласыздар ғой, мысалы пакеттелген шайлардың ішінде қара қораптың ішінде шайдың шамдары көп па, қалдықтары көп па? Егер ол шашылып ішінде, қораптың ішінде бәрі шашылып жатса, ол шай қалдықтан жасалған шай, ол сапасы шай деген сөз. Өйткені жақсы қымбат шайларды сондай пакеттелген болғанда да ішінде ол қатты ұнтақталмайды, әдейі солай жасалынады ол пакеттен. Ал сапасы шайларға ұнтақтарды қоспаларын сала салады. Ол өйткен сорты төмен шайлар. Жақсы, енді шай демдейміз бе? Шай демдейік. Жақсылап шай демдейген. Бүгін екі түрлі шай жасаймыз. Мысалы, ол адам талғамына қарай. Мен өзім жеке жақсы көретінім алма, клубника, тәтті шай жақсы көремін. Тәтті. Бірінші шайда қазір алма. Жеміс жидектерден құралған. Жеміс жидектерден, иә. Менің жақсы көретін шайым апельсин, және қара шай, бал және корица. Қазір сондай керемет дәмді шай. Біздің көрермендеріміз қандай шай жасағанды, демдегенді жақсы көреді екен. Күтіп отырмыз сіздердің кеңестеріңізбен. Кеңестеріңізбен бөліссеңіздер болады. Иә, осы ретте ақпарат айтып өтейін, сіз алманы торай беріңіз. Шайды металл шайнекке демдегенде дәмі бұзылады. Демдеуге тек шыны не фарфор шайнек қолайлы. Шайнекті алдымен ыстық сумен шайқап, мөлшерлеп, шай салған соң 4-5 минут оны тұндырып қойып, үстінен қайнаған суды еселеп құю керек. Ал отқа қойып қайнатса, оның дәмі бұзылады екен. Мынау кезіндегі апаларымыз демдейтін самаурындағы шайдан сап тұрым қазіргі кезде. Шай деген кезде шын мәнісінде мынау сүт қатқан, иісі бұрқыраған бір шоқтың иісі шығады. Шоқтың шайға да шайды құйған кезде шоқтың дәмі келеді. Иә, дәмін өзі бір керемет сондай. Қоп қою, қызыл шай, қайнап тұрған керемет шай енді бар ғой қазіргі кезде. Әрине, ондай шайларды күнде кездестіре бермейміз, өкінішке орай. Ауылға барған кезде, аңсап, жылына бір екі рет барған кезде апаларымыздың, әжелеріміздің шайын көріп жатамыз. Иә, осыны кішкене ғана торасаңыз жеткілікті. Мынау алма, біріншісі алма қосылған, екінші шайымыз алмаға да құлпынай қосамыз. Иә, құлпынай қосамыз. Сосын? Сосын, қазір болған мен қайда мына жай. Кішкене бүгін қалды, бұл ішті сала беріңіз. Шай? Барбарис. Барбарис, да. Ыстық шай су. Оған міндетті түрде кипяток, жаңа қайнап тұрған суда 80 градус болу керек. Өйткені мына құлпынай пісіп кетеді, сондықтан иісі де дұрыс шықпай қалады. Ароматы, хош иісі шықпай қалады дұрыс. Сонда қатты қайнамаған? Қатты 80 градустай болу керек. Жеміс жидек шайларына 80 градустай су болған жақсы. Қатты пісіп кетсе иісі де шықпай қалады. Сосын адамның талғамына қарай мен балды жақсы көремін. Кейбіреулер қант салады. Кешке дейін суымай тұра берсе бұл шайымыз. Ол тіпті жақсы болатын. Салқын шай болады. Екінші шайымызға не қосамыз? Екінші шайымызға бұны лимон. Лимон. Енді цитрусты жақсы көретін адамдарға. Лимон. Мен мүлдем шайға лимон қоспаймын, өйткені цитрусты ұнатпаймын мүлдем. Грейпфрут, лимон, лайм мүлдем. Апельсин болады. Енді апельсин қатты ашы емес. Оны корицамен, балмен араластырған кезде өте дәмді шай болады. Сосын осыдан бір екі апта бұрын Әзербайжан елінде болған кезде чебрецы дейді ғой. Енді шай чебрецы қосылған шөптің бір түрі. Сосын қалампыр қосылған. Қандай керемет, иә? Қандай керемет қосылған. Иісі кәдімгі хош иісті. Жаңдай тамаша шай. Енді бұған апельсин қосамыз. Негізі кейбіреулер цедрасын ғана қосады, бірақ маған цедрасы ашылау болатын сияқты. Ішіндегі маған мына жемісінің өзі сезіліп тұрған тәтті болатын сияқты. Және жалбыз мята? Мятаны қосамыз енді соңында. Және бұған қазір бергамот шайын қосқан дұрыс болды. Бергамот та ол цитрустың бір түрі ғой. Және де ташкент шайды сондай керемет. Иә, осы ташкент шайына ұқсайды. Көк шай мен қара шайды біріктіріп, бал қосып. Иә, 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 дұрыс айтасың. Мен соны ташкент шайы маған да ұнайды. Міне біздің екінші шайымызды дайын болды. Бұған да бал, қант адамның
талғамына қарай. Мен барлығына балауысқанды жақсы көрем. Тәттіні ұтас. Тәттіні ұтас. Жақсы. Көп рахмет, Шолпан. Шай жайында тәжірибе жасап, бізде біз тікелей эфирде біраз ақпараттарды біліп қалдық. Көп-көп рахмет. Сіздерге рахмет. Алғысымыз шексіз. Аман жүріңіз. Рахмет. Арқашанда отбасыңызбен осындай жақсы кештеріңіз, жаңағыдай осындай тәтті шай ішетін кездеріңіз көп болсын. Сіздердің де бағдарламаңыз күннен күнге қызықтар тола берсін. Амин. Айтқаныңыз келсін. Бірер минуттан соң ауырмайтын жол ізде айдарында көмекей безінің шамадан тыс ұлғаюы туралы айтамыз. Арнадан алыстамаңыздар. Бізде аздаған жарнама. Ұялтық арна көрермендері, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама. Бірге таңдаймыз. Біз сіздермен дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 1 мен 2-нің аралығында күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Аденоид немесе көмекей безінің шамадан тыс ұлғаюы әдетте 3 жастан 10 жасқа дейінгі балаларда жиі байқалады. Сонымен бірге өмір сүруінің алғашқы жылында, сондай-ақ жыныстық жетілу кезеңінен кейінде болуы мүмкін. Дәл қазір осы дертке қатысты сұрақтарыңызды тікелей эфирге қоя аласыздар. Ал біз келесі қонағымызды қарсы алайық. Арнайы маман келіп отыр. Динара Тамабаева. Келіңіз, Динара. Саламатсыз ба? Қайырлы күн, Динара. Қош келдіңіз. Қайырлы күн, рахмет. Көңіл күйіңіз қалай, Динара? Жақсы, рахмет. Динара, енді бұл жаңағы қазіргі айтып отырған аденоид. Иә, бұл мұрын жұтқыншақ безінің, яғни үлкеюі, көбіне кішкентай балаларда кездеседі. Неден пайда болады ол? Бұл қалыпты жағдайда балаларда бар бұл без. Кішкентай балалар жаңа туған нәресте болсын, олардың иммунитеттері әлсіз болады. Сондықтан, мысалы, вирус мұрын арқылы кірген кезде организм компенсаторлы түрде мына мұрын жұтқыншақ безі жаңағыдай қорғаныш қызметін атқарады. Яғни ол жұмыс істей бастап иммуноглобулиндерді выделять етеді. Мына жерден де үстінен сонда. Иә, мына жерден мұрын жұтқыншақ безі. Мұрын жұтқыншақ безі. Иә, міне, аденоид, иә. Мында вирус кірді. Жоқ. Міне, вирус кірді мында. Мына без компенсаторлы түрде жұмыс істей бастайды. Яғни соны ұлғайып кетеді, яғни. Ұлғайып, сінет, және шырыш бөледі, иммуноглобулиндер бөледі. Ол защита, яғни қорғаныш ретінде. Бірақ уақытылы емделіп, жаңада мұрын тазалатып тұрмаса, ол ұлғайған сайын оның үстіне тағы, мысалы, ауырып тұрса, қайтадан ұлғайады, солай ұлғайып. Ол инфекция кіргеннен пайда болама, әлде неден пайда болады ол? Ол инфекция кіргеннен кейін жұмыс істей бастайды. Яғни иммуноглобулиндерді бөледі. Ол біздің иммунитетті, яғни вирусқа қарсы жұмыс істейді. Соның есебінен компенсаторлы еще ол ұлғаяды. Иммуноглобулиндерді бөлу арқылы. Оны ота жасау арқылы сіздер жоястар ма? Әлде дәрі-дәрмектер укол арқылы? Жоқ. Оны біз бірінші консервативні емдейміз. Яғни мұрын жаңағы мұрны маңқағат, бала демала алмайды, бітелет мұрны. Бірінші, екінші дәрежені консервативті түрде емдейміз. Яғни мұрынды жуғызып тұру керек, жаңағыдай мұрын именно бала мұрын мендем алып тұру керек. Соны ата-анасы қадағалап жүру керек. Кейбір балалар осылай аузы ашылып тұрады, оны байқамайды ата-аналар. Әрқашан солай демалып жүреді ауызбен. А ол мына без одан сайын өсе береді. Өйткені мында бактерия, вирустар жиналады. Осы оларға қолайлы орта болады. Ринге айналып кетуі мүмкін. Иә, одан бөлек еще құлақтың мында соустесі бар. Құлаққа ашылатын мындай түтікше бар. Соған дейін жаңағы аденоид өсіп, құлақ түтікшесінде жауып, құлақтың естуін төмендетеді. Баланың қабілеті жағы. Үлкен кісілерде болмайды тек қана, кішкентай жас балаларда. Өте сирек кездеседі, бірақ үлкен кісілерде де болады кейбір. Өте сирек. Оны операция жасаған кезде оны байқайды хирургтар. Что осындай үлкен кісілерде де ол без үлкейіп тұрады, бірақ ондай қауіпті емес. Сондықтан ең бірінші ата-аналардың аударатын маңызды несі ол жаңағы баланың мұрынмен демалуына өте көңіл бөлу керек. Мұрындарын таза ұстап тұру керек. Әрқашан жуып,
мұрнынан маңқа ақса, оны әрине лор дәрігерге апарып, оны тек лор маман мұрнын ашып қарау арқылы, яғни аденоидтың қай дәрежесі бар екенін айта алады. Қазір эндоскоп бізде еще дамыған, камерамен, мынандай тоненький трубочка с камерой мұрын ішіне кіргізіп, қай дәрежеде, қандай жағдайда екенін байқауға болады. Жақсы, осы ретте ақпарат айта өтейін. Мұрын мен көмекей талауыр ауыры туғызатын жұқпалы аурулар шешек, көкжөтел, дифтерия, қызамақ, тұмау және тағы басқалары. Сондай ақ жоғарғы тыныс жолдарының күшті қабынып ауруы аденоидтердің пайда болуына әкеліп соғады. Ал белгілері мынадай: мұрыннан су ағу күшейеді, кейде ол көмекейге ағып кетеді, балалар аузын ашып ұйықтайды, өзіңіз айтқандай. Ол қорылдауы мүмкін, ұйқысы бұзылады, кейде демі жетпей булығып қалады. Осындай аденоид ауруы жағы болмас үшін ең бірінші неден жаңағыдай қорғанып жүру керек? Ең бірінші осы аденоидтардың профилактика ретінде таза ауада көп жүру керек. Балаларды таза ауада, жаңағыдай помещениеде болса, жиі жаңағыдай желдетіп, жаңағыдай вирустардың болдырмауын талап етіп. Ал мұрынды әрине шайып, егер симптомдар пайда болып жатса, насморк дейміз ғой, сол симптомдар пайда болған кезде бірінші міндетті түрде дәрігерге апару керек. Өйткені ол мұрын жұтқыншақта жиналған шырыш мұрын жұтқыншақ арқылы тамаққа өтеді, фарингит болады, одан төмен трахеяға, көмейге түседі, одан төмен бронхит және пневмонияға дейін апарады. Осындай. Ал егер бала ауыра берген кезде аденоид қайналып кетуі мүмкін бе, әлде жоқ па? Иә, сол жиі ауыра берсе мына аденоид үлкейеді ғой. Сол бірінші дәреже болады. Суық деген кезде. Иә, одан екінші дәрежеге, үшінші дәреже болған кезде ол жерде ота жасауға тура келеді. Өйткені ұйқы бұзылады, қорыл пайда болады, құлақ естуі төмендейді. Ол мына шырыш жаңа құлақ түтікшесі арқылы құлаққа да барады, атит болады. Одан бөлек баланың оқуға деген қабілеті төмендейді, гипоксия болады, басы ауырады, мазасыз болады. Сондықтан оның бәрін кейбір балаларда бірінші дәреженің өзі осындай симптомдарға келеді. Сондықтан дәрігер оны қарап, нақты диагнозын қойып, консервативті ма, жоқ әлде хирургиялық жасау ма, соны анықтайды. Жақсы. Динар ханым, біз жарнамаға кезек берейік. Жарнамадан соң осы тақырыпты қайтадан жалғастырамыз. Арна қосылып болсын, бізде аздаған жарнама. Бұл Бірге таңдаймыз бағдарламасы. Біз сіздермен тікелей эфирдеміз. Бүгін арнайы бізде маман Динара ханым. Қазір аденоид қайдан пайда болады, оны қалай емдеу керек, алдын алау шаралар туралы айтып өтуде. Ақпарат айта өтейін, әдетте аденоидты емдеу үшін, егер ол жоғарғы жағдай сатыда болса, оған ота жасалады. Отадан кейін бала 5-7 күн ерекше күтімді талап етеді, ыстық тамақ, сол сияқты қатты, қышқыл тағам және шоколад бермеу керек екен. Әрине, асырсап ойнауға және күн көзінде жүруге де болмайды. Бала жатқан бөлме үшін жақсылап желдетіп, еденді жиі сүртіп тұру керек. Ал егерде, айтып жатамыз ғой, халық медицинасын қолдануға бола ма, егер аденоид болған жағдайда? Ыстық су, буға ұстау, жаңағы шөптерді ыстық суға салып қойып, бетін қойып жаңағыдай, аналар, әжелер сондай бір өзінің халық медицинасын пайдаланып жатады. Оған қалай қарайсыз? Ол именно осы аденоид қабынған кезде осы бұл не деген өте дұрыс болмайды, зиян болады. Өйткені жаңа мұрын жұтқыншақтағы вирус бактерияларды бұл арқылы төмен қарай жіберіп, төмен қарай түсіп кетуі мүмкін. Яғни біздің ойымызша ішіндегінің барлығын жібітіп түсіреді деп ойлаймыз ғой. Иә, ол жоқ. Ішке де барады, ішке де баруы мүмкін. Әрі қарай ол трахеит, бронхит, пневмонияға дейін асып кетеді. Яғни қауіпті десеңізші? Өте қауіпті. Сондықтан бұл аденоид тек лор дәрігерде мұрынды жуғызу арқылы специально отсос аппарат бар бізде, сонымен тазалап тартып аламыз. Өйткені бала сіңгіре алмайды. Кішкентай ол балалар сіңгіре алмайды, сіңгіре алатындар бар.
оларға да кейбіреулерінде анда толып қалады да маңқа андай қою болып сіңгірсе де шықпайды. Сондай жағдайда келіп аппаратпен жуғызу керек. Динар, хабарласып көрермен бар, тыңдайық сосын жалғастырамыз. Алло, қайырлы күн. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Нұрбек ханым, Динара ханымнан сұрайыншы деген едім, біздің 4 жастағы ұлымыз жаз мезгілі болса да қазір мына мұрны бір жаңағы сіз айтқаннан кейін ғана нетіп жатырмын, түсініп, бір айдай болды, тоже мұрны бітеліп қала береді, түнде демалысы қиын, сондайға уайымдауға беспокоиться етуге бола ма? Біз врачқа барып көріну керекпіз бе деп, жаңағыдай аденомаға жатады ма деп сұрайыншы деген едім. Егер бұрын соңды көріндіңіз ба дәрігерге? Жоқ, бұрын соңды бір баяғыда бір апарғанымда осы бір екі жасында баяғыда деп неткен қорқып қалған врачтан құлағын тексерген кезде, содан кейін ондай лорға неге барған емеспіз, бірақ сондай постоянно өстіп детский назол шашып тұрамын, бірақ сонда да көмектесе бермейді көбінесе. Қанша ай болды сол ауру мазалап жүргеніне? Бізге арасында-арасында шығып тұрады осындай, бірақ ровно бір ай болды, мысалы, жаз мезгіл ғой, қазір соған қарамастан суықтаған сияқты жаңағындай. Жақсы. Бітеліп. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Динар, не дейсіз? Назол деген дәріні айтып жатыр, тамызып жүрмін деп. Ол назол, нафтизин деген адреномиметиктерді 5-3 күннен артық тамызуға болмайды, оған үйренгіштік пайда болады. Әрине, бір ай бойы мұрным бітеліп жүрсе, міндетті түрде лор дәрігерге апарып көрсеткен дұрыс, ол мүмкін жаңа осы мұрын жұтқыншақ безі ұлғайып, жаңа құлағына да әсер етуі мүмкін, құлағында да жаңағыдай атит болуы мүмкін асқынып, сондықтан міндетті түрде апарып көрсетіңіз. Яғни ойнаудың қажет жоқ екен. Аденоид бірімен бірігіп жаңа құлақтан айтып отырсың, миға әсер етеді, миға әсер еткеннен кейін баланың есте сақтау қабілеті төмендей бастайды. Хабарласқан тағы көрермен бар, тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз. Енді жені ханыма сұрақ қояйын деп едім. Иә, тыңдап тұрмыз. Мен осы 2015 жылғы адаммен болды. Микроадаммен өзімді алып тастайды ғой. Сол қайталау мүмкін бе енді? Қанша болды сіздің емделгеніңізге? 2015-те операция алып қатты менікін. 2015 жылы ота жасаттыңыз операциямен. Енді қайтадан қайталануға болады, қайталана ма дейді. Жасыңыз нешеде? Мені 20-ға толам. Рахмет. Динара. Аденоидты алдырды. Иә, 2015 жылы алдырып тастапты. Енді қайтадан қайталана ма дейді. Тіпті сөйлеген кезде де сәл қиналып тұр, байқалынады. 20 жастағы жап жас қыз. Оны біріншіден тексеріп қарау керек, оның қазір операциядан кейінгі жағдайы, қандай мұрын жұтқыншақ безінің объемы, бәрін диагностика жасап, анықтау арқылы қарауға болады. Егер ол операциядан кейінгі осы симптомдар барып пайда болып жатса, ол қайталану мүмкін, өсу қайтадан, иммунитеті әлсіз болса. Иммунитеті әлсіз болса қайталанады? Иә. Сосын? Жиі осындай насморкпен шалдықса, суықтап қалып жатса, қайтадан қайталануы мүмкін. Ал егер де енді оны қайталаттырмауға болады ғой, ол үшін біз не істейміз? Не істеп жүру керек әрқашанда? Ол үшін мұрынды ата-аналар балаларының мұрынына контроль жасап жүру керек. Бала мұрынмен демалу керек. Мұрынмен қай уақытта демалады? Мұрынның іші, мұрын қуысы таза болған кезде. Мұрындары толып, шырыш толып жүреді, ол аңғармайды, ауызбен демалып жүреді бала. Соны ата-аналары көбінесе мән бермейді, ол дұрыс емес. Ауызбен демалған кезде мына аденоид одан сайын, мында кислород мұрын арқылы өтпегендіктен, мына аденоид одан сайын үлкейе береді, өсе береді, микробтар көбейе береді. Лор ретінде сіз қалай кеңес бересіз, мұрынды қалай тазалап алады? Ана бір жастағы, бір жарым, екі жастағы кішкентай балалар сіңгіре алмайды, қалай тазалайды? Арнайы нелер бар қазір, сопли отсос дейді. Бэби комфорт, әртүрлі сопли отсостар бар. Кішкентайлар сіңгіре алмайды, дұрыс айтады. Соларды тарту арқылы сопли отсоспен шырыштарын шығарып тұру керек. Бірақ оны да кеңестен кейін жасау керек. Ылғи тарта берсе, если
показания болса да болмаса да тарта берсез шырыш, одан сайын көп бөлінеді шырыш. Организм сондай ғой, тазартқан сайын ол үйреніп кеткеннен бұрын компенсаторны защита ретінде тағы шырыш бөле бастайды. Өйткені мұрын ішіндегі шырышы чувствительный болып қалады. Стерильный қылып жүрсе де болмайды. Сондықтан ол оның бәрін күніне неше рет тазалап тұру керек мұрынды балаларға? Кемінде ауырмайтын балалар болса таңертең тұрды ма бірінші түсті жуғандай мұрынды тазалау керек. Мұрын сүңгіртіп и жатарда әрине тазалаймыз. В течение дня ол показание болса болады. Көп рахмет Динара ханым, біздің балаларымыз ауырмасын. Сіздің өзіңіздің балапаныңыз ауырмасын. Әмин. Еліміздің болашағы балалар, әрине сол балалар ауырмасын. Көп-көп рахмет. Осы аденоид жайында біраз ақпаратты білдік. Сіздерге рахмет. Сіздің деніңізге тек саулық тілеймін. Рахмет. Аман жүріңіз. Сіздерге де көп-көп. Құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kastrka.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Болашаққа бағдарымыз айқын болсын. Бақытты сәттеріңіз көп болғай. Біз сіздерді жақсы көреміз.